Армысыз телекөрермен, эфирде елге қызмет бағдарламасы. Сіздермен Рахат Сейтхан. Бүгінде Қостанай қаласында 125 білім беру мекемесі бар. Мектептерде жалпы саны 36108 бала білім алады. Олардың демалыс маусымын тиімді өткізу үшін алдағы күндері жазғы сауықтыру акциялары да іске қосылады. Сонымен қатар олардың қауіпсіздігі де қатаң қадағалауда болуы тиіс. Осы тақырыптар жөнінде бүгінгі эфирімізде қалалық білім бөлімінің жалпы орта білім беруді дамыту секторының әдіскері Гүлнар Ысқақовамен сұхбаттасатын боламыз. Гүлнар рахымқызы, эфирға қош келдіңіз. Ал енді жаңағы тақырыпты естіп жатсыз. Осы енді 25 мамыр күні оқушылардың оқу жылы аяқталды білімнің. Сол туралы айта кетсеңіз. Сәлеметсіздер ме? 2023-24 оқу жылымыз қаламыздың 36108 оқушысы аяқтады. Оның ішінде 1088 түлек, 11-ші сынып оқушылары. Биылғы оқу жылының ұзақтығы 34 апта құрады. Және жаңа форматта 25 мамырда аяқталған болатын. 24 мамырда менің білімім отаным, отанға атты тақырып бойынша оқу жылының аяқталуына арналған бірыңғай сынып сағаты ұйымдастырумен өтті. Онда сынып жетекшілері балалармен бірге өткен жылдың қорытындысын шығарып қорытындылады. Ал 25 мамырда 11-ші сынып түлектері үшін соңғы қоңырау соғылды. Яғни бұл білім министрінің тапсырмасы бойынша соңғы қоңырау жоғары мәдени деңгейде мектеп қабырғасында өткен болатын. Биылғы оқу жылында қорытынды аттестаттан сонымен қатар 9-ші сынып оқушылары және 11-ші сынып оқушылары тапсыратын болады. 9-ші сынып оқушылары 2916 оқушы, ал 11-ші сыныптың балалары 1088 бала тапсыратын болып жатыр. 9-ші сынып оқушылары үшін қорытынды емтихандары 29 мамырдан 10 маусымға дейін өткізіледі. Қазақ және орыс тілінде жазбаша емтихан эссет түрінде 29 мамырда өткен болатын. Математика пәні бойынша жазбаша емтихан 3 маусымда болады. Орыс тілінде оқытатын сыныптарда қазақ тілі мен әдебиеті бойынша жазбаша емтихан және қазақ тілінде оқытатын сыныптарда орыс тілі мен әдебиеті бойынша жазбаша емтихан 6 маусымда өтеді. Сонымен қатар таңдау пәні бойынша жазбаша емтихан бізде 10 маусымда болады. Ал 11-ші сыныптың балалар оқушылар үшін 28 мамырдан 11 маусымға дейін мемлекеттік бітіру емтихандар өткізілетін болады. Қазақ тілі мен орыс тілі бойынша жазбаша емтихан 28 мамырда өтті. Бүгін таңда алгебра мен және талдаудың басталуы бойынша жазбаша емтихан 31 мамырда міне бүгін өтіп жатыр. Қазақстан тарихы бойынша ауызша емтихан 4 маусымда болады. Ал қазақ тілінде оқытатын мектептерде қазақ тілі мен әдебиет бойынша және қазақ тілі оқытатын сыныптарда орыс тілі мен әдебиеті бойынша жазбаша емтихан 7 маусымда жоспарланды. Сонымен қатар таңдау пәндері бойынша жазбаша емтихандар өтіледі. Ол физика, химия, биология, география, геометрия, дүниежүзілік тарих, құқық негіздері, әдебиет, шет тілі, информатика 11 маусымда өтетін болады. Енді осы біздің 11 сынып түлектерінің арасында 1088 түлектің арасында бізде алтын белгі белгісімен 33 үміткеріміз бар және үздік аттестатқа 43 үміткеріміз бар. Мектеп түлектері осы аттестаттар тапсыру және ерекшелігіндегі алтын белгі белгілерімен барлық осы мемлекеттік емтихандары өткеннен кейін 14 маусымда өтетін болады. Аттестаттар тапсыру. 9-ші және 11-ші сынып түлектеріне қауіпсіздікті және емтихандарды сапалы дайындықты өткізу үшін ақша жинауға салтанатты іс-шараларға тыйым салынды. Ал сонымен қатар және мектеп әкімшілігі мен мұғалімдерге сыйлықтар жинауға тыйым салынған болатын. Және де тағы да айта өтетін жаңалық бізде биылғы ағымдағы оқу жылында 5-8 сынып оқушылары және 10 сынып оқушылары 27 мамыр мен 31 мамыр аралығында қазақ тілінен емтихан тапсырды. Емтихан және білім стандартына сай жазбаша және ауызша нысанда тиісті сыныптар арналған бағдарлама бойынша жүргізілген болатын. Мынау енді жаңадан жазғы мектеп
ұйымдастырылып жатыр. Бұл жаңашылдық қой. Биылғы жылы жаңадан жазғы мектеп ұйымдастырылып жатыр. Білім министрінің тапсырмасы бойынша ол оқу сапасын арттыру, оқушылардың оның ішінде үлгірімі төмен оқушылардың білімдегі олқылықтарын орнын толтыру мақсатында жазғы мектеп білім беру ұйымдарында ұйымдастырылып жатыр. Ал сонымен қатар жазғы мектеп ол, яғни көктемгі су тасқыны кезіндегі, сосын қысты күні біздерде қашықтықтан, қысқы мезгілінде аязға байланысты оқу сабақтан, қашықтықтан оқыды ғой. Сол кездегі олқылықтардың орнын толтыру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Жазғы мектеп 27 мамыр мен 31 мамыр аралығында өтеді. Жазғы мектеп өту барысында үй тапсырмасы берілмейді, баға қойылмайды. Жазғы мектепке біздерде 1-ші және 8-ші сынып оқушылары, 10-ші сынып оқушылары ата-аналарының немесе заңды өкілдерінің арыз өтініштері арқылы қабылданатын болады. Кез келген бала қатыса ала ма? Немесе міндетті түрде ғой. Кез келген бала. Барлық мектептер барлық мектеп оқушылары қатысады жазғы мектепке. Иә, барлық мектеп оқушылары 1-ші сыныптан 8-ші сынып аралығындағы балалар және 10-ші сынып балалар қатыса алады. Жаңа айтып кетті ғой, 9-ші сынып оқушылары мен 11-ші сынып оқушылары мемлекеттік емтихан тапсыруда. 4 күн беріледі жазғы мектепке. Иә, осы. Қалай дайындалады, немесе барысы қалай оқытудың? Мектеп программасы бойынша? Иә, оқу бағдарламасы бойынша тапсырмалар да сол мектеп бағдарламасынан алынады, бірақ бағаланбайды. Айырмашылық сонда ғана. Жаңағы олқылықтарды орын толтыру үшін. Ал енді оқу жағдай үшін қазіргі таңда қандай қолайлы жағдайлар жасалуда? Қалада енді оқушылардың сапалы білім алу үшін қолайлы жағдайлар жасалуда. Мысалы, оқушы орындарын тапшылығын шешу үшін 1880 орын бар екі мектептің құрылысы аяқталуда. Ол 980 орыны бар Береке шағын ауданында және 900 орын бар Қонай шағын аудандарында мектептер. 2025 жылға дейін қалада жайлы мектеп жобасы аясында екі заманауи мектеп салынады. 2100 орыны бар. Ол бізде Береке шағын ауданында 1200 орыны бар және Аэропорт шағын ауданындағы 900 орын бар мектептер жоспарлануда, салынады. Оқушылардың әлеуетін ашу мақсатында Қостанай қаласында 2023 жылғы қазан айында смарт орталығы ашылды. Сондай ақ оқыту мен тәрбиелеудегі жағдайлар жасау үшін жыл сайын күрделі жөндеу және жұмыстар жүргізіледі. Қазіргі таңда екі білім беру нысанында жалпы сомасы 1,5 миллиард теңгеге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Ол 9-ші мектеп, жалпы білім беретін номер 9-ші мектеп және номер 6-ші бөбекжайы. 9-ші мектепте біздерде күрделі жұмыс 2 жыл жөндеу жасайды, ал 6-ші бөбекжайда 3 жылға жоспарланып отыр. Сон жазғы кезеңде бізде 21 білім беру ұйымдарында ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Оған 520 миллион теңге қарастырылған. Қаланың мектепке дейінгі ұйымдарын материал-техникалық қамтамасыз етуіне жақсартуға биыл 58 миллион теңгеден астам қаражат жұмсалды. Жаңа айтып кеткенде мектепке дейінгі ұйымдар желісін кеңейтуге ерекше көңіл бөлінеді. Мысалы, биыл қаланың жаңа белсенді дамып келе жатқан шағын аудандарында 580 орны бар екі балабақша іске қосу жоспарлануда. Юбилейный шағын ауданында 280 орны бар және Аэропорт шағын ауданында 280 орны бар балабақша ашылуға жоспарланып тұр. Ал енді осы 2023-2024 оқу жылының нәтижесі қандай болды? 2023-2024 оқу жылында бізде зияткерлік байқауларға айтарлықтай нәтижелерге қол жеткізілді. Республика деңгейінде қала қоржынынан 13 оқушы олимпиадаларға
және ғылыми жобаларда конкурстарға қатысқан болатын, қатысып, неке біздерде жеңімпаз және жүлдегерлер атанды. Оның ішінде республикалық ғылыми жобалар конкурсының қорытындысы бойынша 6 жүлделі орын және республика олимпиада қорытындысы бойынша 7 оқушы марапатталған болатын. Оның ішінде 1 алтын, 4 күміс және 2 қоламен марапатталды. Осы атап өтіп кететін, ерекше аталып кететін мектептер номер 2-ші мектеп лицейі мен физика-математика лицейі. Бұл мектептер 3 медальдан, ал Горки атындағы гимназия мен 23-ші жалпы білім беретін мектеп 2 медальдан ие болды. Жыл сайын сонымен қатар біздерде жыл сайын жалпы білім беретін пәндер бойынша оқушыларына республикалық олимпиадасының қорытындысы бойынша республикалық 100, үздік 100 мектеп рейтинг енгізіледі. Биыл осы рейтингке номер 2-ші мектеп лицейінен 3 медаль алынды. Қозыбаев атындағы 23-ші жалпы білім беретін мектебі 2 жүлдегер ие болды. Яғни кіруге мүмкіндіктері бар ма, немесе кірді ма 100 мектепке? Кірді, иә, кірген болды. Ең үздік 100 мектептің қатарында? Иә, ең үздік 100 мектеп қатарында. Жаңағы жүлделі орында республикалық пәнде қай бағытта, гуманитарлық па, немесе физика-математикалық па? Гуманитарлық бағыт. Гуманитарлық бағытта жүлделі орындарымыз бар. Мықты деген сөз, иә, облыс қала бойынша мектептеріміз. Ал енді осы мектеп оқу жылын аяқтағанын айттық. Енді оқу жылына қарай ата-аналар қамдана бастайды мектепке құжатты қамданып, балаларын оқуға беруге. Қалай жүзеге асырылады мектепке құжат қабылдау? Биылғы жылы мектепке құжаттар бізде 1 сәуірден бастап, 1 сыныпқа қабылдау басталды. Биыл ол 31 тамызға дейін жалғаса береді. Қала мектептерінде шамамен 3251 оқушы 1 сыныпқа қабылдауы жоспарлануда. Қазіргі таңда 2450 бала қабылданды. Оның ішінде 580 бала қазір мемлекеттік тілде оқытатын сыныптарға қабылданған болатын. Ата-аналарға 1 сыныпқа қабылдау үшін өтінішті электронды үкіметті веб-портал арқылы немесе Сакура электронды мектеп портал арқылы жүзеге асырылады. Өтінішті беруге болады. Өтініш беру үшін ата-аналардың немесе өзге заңды өкілдердің өтініші керек. Ол үшін 3-4 фото сурет қажет және 052-2 У нысанына сәйкес дәрігерлік анықтама қағазы қажет болады. 065-ші У нысанына сәйкес денсаулық жағдайы туралы анықтама қажет. Егер қажет болған жағдайда ПМПК қорытындысы керек. 1 сыныпқа қабылдау туралы өтініш бізде 1 жұмыс күн ішінде қарастырылады. Егер құжаттарды қабылдаудан бас тартуға келесі негіздер болады. Сынып жиынтығы толып қалса, немесе құжаттар дұрыс енгізілмесе. Сонда бізде білім беру ұйымдары бас тартады, яғни отказ береді. Құжаттарды қабылдау кезінде ең алдымен мектеп учаскесі бойынша 3 өтініш қабылданады. Ал содан кейін 1 өтініш аумақтық тиесілігінсіз, яғни онда егер ол сол учаскеде қарастырылмаса, 1 өтініш қарастырылады. Енді қазіргі таңда біздерде уже бірқатар орталық мектептерде уже қабылдау іс жүзінде аяқталған атап өткіміз келеді. Егер ата-аналар 1 сыныпқа жоспарланса, сонда қол жетімді мектептерге құжаттарын тапсырып, жақын арада құжаттарын тапсырғандары жөн. Ертерек болған сайын қалаған мектебіне түсуге мүмкіндік бар. Ал енді электронды қабылдау деп айттыңыз жаңа, электронды, ал дәстүрлі түрде барып құжат тапсыра ала ма мектепке? Жоқ, бізде де қазір электрондық 1 сыныпқа электрондық өтініштер қабылданады. 1 сыныпқа ЕГОВ, жаңа айтып кеттік қой, ЕГОВ порталынан, электронды үкімет порталынан және Сакура электронды мектеп порталы арқылы. Оған қалай кіреді, қалай тапсыра алады? Мысалы, ЕГОВ порталына кіріп, телефон арқылы, компьютер арқылы болады. Қай бөлімді таңдайды мысалға? Білім нысаны ма? Білім, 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 білім,
білім бөлімін таңдайды. ЕГОФ арқылы кірген кезде біздерде білім бөлім, білім бөліміне кіреді. Ал телефон арқылы Яндекс, немесе Google неде, браузер арқылы Сакура деп, Сакура 24KZ порталын терсе ашылады. Және сол портал арқылы өздерінің түймедақтарын басып не ашыла береді. Жеке кабинет арқылы өздері өтініштерін жіберге болады. Қайсы тиімді? Енді екеуде электронында. Телефонның ұңғайды. Айырмашылығы жоқ па? Айырмашылығы жоқ. Екі сайттың жаңағы көрсетілген. Жоқ, айырмашылығы. Документ, құжаттардың барлығын сканер түрінде енгізу керек. Документтер бәрі, құжаттардың бәрі де мектепке түседі. Мектептегі жауапты қызметкер қарастырады, тексереді, жаңағы денсаулық, анықтама қағаздарын тексереді, дұрыс пекен, мерзімінен өтпекпеді мекен. Сосын барып, егер де орын болған жағдайда арызды қабылдап, өз жеке кабинет, атаналардың жеке кабинетіне ақпарат жібереді. Хабарлама жібереді. Ал үлгірмей қалса ше, мысалға, атаналар құжат тапсыруға? Енді 31 тамызға дейін қабылданатын болады. Біздерде құжаттар бірінші сыныпқа. Ал үлгірмей қалатын жағдай болатын болса, қалай бөлінеді, немесе үлгірмегенде достық болмай ма? Негізі бізде биыл бірінші сыныпқа қабылдау, өзі 31 тамызда аяқталады. Ал егер де басқа мектепке, басқа мектепке мысалы өткен бола, құжаттарын тапсырған болса, мысалы басқа мектепке ауысам деген жағдайда жыл бойына ауыстыруға болады. Ал енді осы жазғы демалыс кезінде балалардың уақытты тиімді пайдалану үшін қандай шаралар жүзеге асырылуда? Бізден жазғы демалыс, қалада жазғы демалыспен бірінші 10-шы сынып оқушылары 100% қамтылған. Бұл, яғни, 30 мыңнан астам бала. Қала балаларына арналған, бізде жазғы сауықтыру науқаны негізгі түрі, ол дәстүрлі түрде мектеп жандағы лагерлер болып табылады. Мысалы, қаланың 36 мектебінің жанында бірінші маусынан баста бірінші және 4-ші сыныптардың 15 мыңнан астам бала қамтылады. 65 мектеп жанында тамақтану лагерімен, ал 5-10 сыныптардың 17 мыңнан астам баласы мектеп алды және лагерлері қамтылады, ал 110 бейінді тамақтану алаңдары ұйымдастырылады. Мектеп жанындағы лагерлер аясында шығармашылық бағытта жұмыс жасайды, онда 220 қызығушылық үйірмелерімен 21 аула клубтары бар. Зияткерлік даму бағытында 25 олимпиадалық резерв мектептері және 36 жас ұлан және жас қыран көшбасшылары актив мектептері қарастырылған және 36 тілдік 25 пікір талас алаңдары ұйымдастырылған. Сонымен қатар спорт бағытында 199 секцияда қарастырылған. Ал 8 қосымша білім беру ұйымдарында, ұйымның базаларында 234 үйірме, 19 секция жұмыс жасайды. Осы сауықтырумен әлеуметтік қорғалмаған санаттағы 1228 бала жалпы сомасы 55 миллион теңгеге ерекше білім беру қажеттілігі бар балалар қамтылатын болады. Оның ішінде 26 миллион теңге ерекше білім беру қажеттілігі бар 200 балаларға арналған мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс шеңберінде көзделген, ал 23 миллион әлеуметтік қорғалмаған санаттағы 220 балаға арналған жаппай оқыту қорынан Көкшетау балалар лагеріне демалуға шығады. Бір жолдаманың бағасы біздерде 105.382 трансферті ескерек кеткен дұрыс. Сонымен қатар және жалпыға бірдей оқыту қорынан шамамен 5,5 миллион теңге әлеуметтік қорғалмаған балалар үшін мектеп жанындағы алаңдарға тегін ыстық тамақпен қамтамасыз ету үшін қарастырылған 5,5 миллион теңге. Ал енді жазғы кезеңде балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету туралы айта кетсеңіз осы тақырыпта. Жазғы кезеңде де, оқу процесінде де балалардың қауіпсіздігі енді қамтамасыз ету біздің басты міндетіміз.
бүгінгі таңда қалалық мектептердің 100% турникеттермен, сөйлеу және ескертулермен, дабыл түймелермен, орталық жедел басқаруға қосылған бейне бақылау жүйелермен және мамандандырылған күзетпен жабдықталған. Жазғы сауықтыру маусымына дайындық кезінде тіршілік қамтамасыз ету бөлімі кезекті рет мектеп аумақтарындағы спорт және ойын құралдарының қауіпсіздігін мониторинг жүргізілген болатын. Жол қауіпсіздігі мақсатында қалалық полиция департаменті мектеп жанындағы аумақтарға қауіпсіздік белгілерін болуына мониторинг жүргізген. Оның қорытындысы бойынша білім бөлімі тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі мен полиция басқармасымен бірлесіп жол картасын әзірледі. Оған сәйкес ағымдағы жылдың мамыр-тамыз айлары аралығында 14 мектеп пен 3 бөбекжай бақшаларында қосымша жол белгілері орнатылады. Енді құқық бұзушылықтарының қауіпсіздігі және алдын алу мақсатында жазғы кезеңде жасөспірімдер көп жиналатын жерлерде, саябақтарларда, жалғалауларда апта сайын рейдтер жүргізіледі. Қараусыз қалған ғимараттарға ерекше көңіл бөлінеді, ерекше назар аударады. Жыл сайын жазғы демалыс алдында құқық бұзушылықтар мен жазатайым оқиғаларды болдырмау үшін рейдтік іс-шаралар жүргізуге жәрдемдесу туралы өтінішпен полицияға, білім басқармасына хат жолдаған болатынбыз. Енді жалпы балалардың қауіпсіздігі барлық мүдделі құрылымдардың бірлескен күш-жігеріне байланысты деп айтқым келеді. Ол тек қана жазғы уақытта ғана емес, жыл бойына қадағалаған дұрыс. Ал енді мынау қала әкімі Марат Жүндібаев осы жиналысында оқу саласында балалардың жетістіктері жылдан жылға артып келатыр деп айтты. Жетістіктері олимпиадалық салада болсын, білім деңгейінде болсын, сол бір салыстырмалы түрде өсу байқала ма? Жаңа айтып кеткенде біздерде мінеке балалар олимпиадаларға, республикалық іс-шараларға қатысады, белсене қатысады, жүлделі елдерге иеленеді. Енді бірақ қатысқан өзі қуантарлы жағдай, сол қатысып балалар жан жақты енді атсалысып келе жатыр. Оқушыларға болашақта осы бір олимпиадалық жетістіктерден жүлделі орын алған үшін болашаққа өзінің іргетасын қалап жатыр десек бола ма жалпы? Ары қарай қандай сол жетістіктер арқылы болашақ өмірге қалай ниет алады? Мектеп, универға түсу бойынша, университетке немесе бір білім алу гранттарына септігін тигізе ма? Біліміне болсын өзінің? Иә, әрине септігін тигізген. Енді гранттар енді ұбт-дан әр бала өзі тапсырады. ұбт кезінде жаңа жоғары оқу орындарына барғанда ескеріледі. Ал енді Гүлнар Рақымқызы, міне айтып жатсыз, жазғы демалыс уақытында шығармашылық үйірмелер, спорттық үйірмелер қарастырылған деп. Осы уақытта баланың білім алуынан бөлек, енді жазғы демалыс кезінде балалар демалады ғой. Қандай өзінің дамуын, баланың дамуын әсерін тигізеді? Жаңа айтып кеткендей, мектеп жаңа айтып кеткендей, шығармашылық бағытта, зияткерлік бағытта, спорт бағытында көптеген үйірмелер қарастырылып отыр. Егер шығармашылық бағытта қарайтын болсақ, балалар домбырамен айналысады, домбыра үйірмелеріне қатысады. Яғни би үйірмелері болады біздерде. Жаңағы зияткерлік даму кезінде 25 олимпиадалық резерв мектептерінде жас ұлан, жас қыран, қожбасшылар актив мектептеріне қатысатын болады. Және сонымен қатар пікір таласпен де балалар бір-бірімен араласуына жақсы. Мысалы спорт бағытында атап кеттік, бізде көптеген секциялар балалар қабылдайды. Және сонымен қатар жаңа атап кеткенде қосымша білім беру ұйым базаларында көптеген де секция жұмыс жасайды. 19 секция жұмыс жасайды. 234 үйірме жасалынады. Бұл балалардың дамуына көп ықпал тигізеді. Мысалы, балалар жазғы уақытта көптеген телефонмен отырғанша, осындай үйірмелерге барып, қатысып, өз-өздерін дамытуға қолайлы жағдайлар жасалына, өздерін дамытуына жақсы пайдалы. Яғни, былай айтқанда, шығармашылық үйірмелерде бала қосымша бір өзінің жаңа қырын ашуы мүмкін жазғы демалыс кезінде, иә? Сол бойынша мысалы би деп жатсыздар, домбыра үйреніп жатыр, зияткерлік бағыты бойынша зияткерлік үйірмелер олимпиадаға дайындалуға болады.
алдын ала келесі жылға өзінің жоспарын қамданып толыққанды. Және де пікірсайыз, яғни бұның барлығы балалардың бос уақытын тиімді пайдалану үшін және пайдалы жүргізу үшін. Білім алып, мысалға, мектеп уақытында оқу кезеңінде тек қана білім алу мен өздерінің миларын жетілдірсе, жазғы мезгілде білімнен бөлек шығармашылық, зияткерлік, спорттық, физикалық тұрғыда дамуына көп үлесін септігін тигізуде. Иә, дұрыс айтасыз. Жаңа айтып кеткендей, міне бүкіл бізде қала бойынша 36 барлық мектептерде осындай үйірмелер, мектеп алды лагерлер қарастырылған. Ал енді қауіпсіздік шаралары туралы айта кеттіңіз. Мынау полиция департаментімен бірлескен. Ал енді жаз мезгілі шыққан кезде суға шомылу маусымы бар. Қауіпсіздік балалардың осы қауіпсіздігін сақтау бойынша өрт қауіпсіздігі бар. Сол тақырыпты өнерегінде қандай жұмыстар атқарылды? Енді жазғы уақыттарында жана өрт қауіпсіздігін сақтау және шомылдағы қауіпсіздігін сақтау жайлы барлық сыныптарда, сынып сағаттарында жұмыстар жүргізілуде. Айтып кеттік қой, жана рейдтер жүргізіледі, полиция басқарма, полиция бөлімдерімен және Төтенші жағдай департаментімен, білім бөлімінің мамандарымен рейдтер жасалып отырады. Енді ең бастысы қауіпсіздік басты назарда болу керек. Осыған орай төтенші жағдай мамандары да естуімше мектептерде, полиция қызметкерлері де мектептерде түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, балалармен бірге кәдімгідей қауіпсіздік ережелерін сақтауда бірге жұмыс істеуде. Қаншалықты нәтижелі болады бұл? Бірге жұмыс істеу арқылы. Өздері көрсетіп, мысалға техникаларын көрсетіп, немесе бір полиция қызметкерлері мынандай таңбаға, мынандай былай айтқанда знаққа тоқтау керек, жүру керек деген секілді. Әрине, егер полиция бөлімдерімен бірге жүргізілген кезде балалар көрнекіні көріп, сол өздеріне қайталанбас үшін есте қалатындай жағдай, егер де полиция бөлімдері бір-бірімен осындай іс-шаралар жүргізілгенде. Төтенше жағдай қызметкерлерімен де сондай жағдай, иә? Иә. Ал енді осыларды даярлау үшін мақсатында мектептерде жас құтқарушылар дейтін нелер болады, жаттығулар. Және де, мысалға, еріктілер қызметінде мектеп кезінде болады. Сондықтан да жұмысы өзінің бір септігін тигізуде деп айтуға болады. Иә, дұрыс айтасыз. Ал енді болашақта осындай оқушыларды қазірден бастап түсіндірме жұмыстары жүргізіліп жатыр. Өз саласында маман болу үшін қаншалықты нәтижесін тигізеді? Мысалға, төтенше жағдай қызметкері маманы болғысы келеді оқушы. Кішкентайынан міне қауіпсіздік ережелерін түсініп, қолмен ұстап заттарын көрген кезде болашаққа деген өзінің ой қалыптаса ма? Мектепке қабырғасынан бастап. Әрине, болашақта осындай, мен де осындай өрт сөндіруші болайын ба дегендей, полиция маманы, полиция болғысы келеді деп енді балалар қазірден бастап ойлар ойланы бастайды. Бұл сонымен қатар жаңа көріп отқандай қауіпсіздік ережесі ғана емес, баланың өзіндік бір өмір жолынан нұсқау болып табылады. Ал енді балалардың осы болашақта өз мамандығын таңдауда қандай жұмыстар жүргізілді? 11-ші сынып, 10-11-ші сыныптар арасында? Бізде де 10-11-ші сыныптар арасында профориентациялық жұмыстар жүргізілуде. Яғни ол жоғарғы білім орындарына экскурсияға барады. Мысалы, арнайы мекен орындарға, мысалы, Большевичкаға, Баян Сұлу фабрикаларына барып экскурсиялар жүргізілуде. Яғни осы жоғары оқу орындары түлектерімізге жалпы қай саладағы қай маман болсын жан жақты тереңірек таныстырып өтеді. Яғни көзбен көріп, қолмен ұстағаннан кейін қанық болады ақпаратқа. Иә. Уақыт бөліп эфирге келгеніңізге көптен көп алғыс айтамыз. Алдағы уақытта жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Жақсы, рахмет. Иә, қадірменді көрермен, эфир бағдарламамыз өз мәресіне жетіп қалды. Сіздермен қоштаспаймыз, тек қана келесі кездескенше дейміз.